Әлемді әлекке салған пандемия кезеңінде бұқараға көмек көрсеткен оралдық марапатталды. Аталмыз іс-шара татар халқының шайыры Ғабдолла Тоқай мұражайында өтті. Пандемия кезінде қазақстандықтар жұдырықтай жұмылып елдің амандығын тіледі. Мұны отандастарымыз сөзбен ғана емес іспен де дәлелдеді. Сол шақта еріктілер алдыңғы шептен көрінген еді. Олардың қатарында Флюра Меликеева да бар. Меценант жер жаһанды қыспаққа алған пандемия кезінде халыққа мейлінше көмек көрсетті. Жомартжанның еңбегі еленіп мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаевтың алғыс хатымен марапатталды. Құрмет грамотасы Қазақстан Республикасының Меликеева Флюра Ириковна. Мемлекет және қоғамдық қызметіне сіңірген еңбегіңіз, елдің әлеуметтік экономикалық және мәдени дамуына, халықтар арасындағы достық пен ынтымақтастыққа нығайтуға қосқан үлгілесіңіз үшін, сіз 2020 жылғы 3 желтоқсандағы жарлық бойынша Қазақстан Республикасы құрмет грамотасымен наградталасыз. Қазақстан Республикасының президенті Қасым Жомарт Тоқаев. Ол мақсатты жұмыстарға қомақты қаражат жұмсаған, кемпейіл кәсіпкер аз қамтылған отбасыларға қол ұшын созып азық-түлік себеттерімен қамтамасыз етті. Мен үшін бүгін ерекше қуанышты күн, еңбегім бағаланып жатыр. Жоспар жойқын, мақсат айқын, бастысы ұрпаққа ой салу. Өткен жылы жомартжандар елбасының атынан Қазақстан халқы ассамблеясының жомартжан төсбелгісімен марапатталды. Флюра Меликеева да аталған марапаттың иегері. Қайырымдылық пен меценанттық қызметті дамыту жұмыстарына өңірдегі түрлі ұлт пен ұлыс өкілдері де үлес қоса бермек. Сымбат Қыпшақбай, Ербол Меңдіғалиев, Алтынбек Қабделов, Ақжайық телеарнасы.